Америка Қошма Штатларына Джон Хопкинс номлы университеттен хазіргі дақиқаларге алынген малыматке көрі, дүнияның 184-ті дәулеті де 1,429,000 халатта коронавирус кәсәлігі анықланген. Әгер кәсәлінгенлеріне 300,000-ден артықырағы сағайып айласы бағырыға қайткен болса, 82,000-ден көпірағы кәсәлік түфәйлі хайаттан көз үмген. Кәсәләніш көрсәткіші бойынша Америка Қошма Штатлары кәрван башылық қылайыпты. Ва мәскүр дәвләтті коронавирус кәсәлігі чәлінген бемарларының саны 399,000-ге яқынләшді. Россия Федерациясы айны дақиқалары келіп 7497-те, Қазақстан Республикасында 697-те, Қырғызстан Республикасында 228-те халатта коронавирус кәсәлігі анықланған. Хұрматлы юртташлар, айны дақиқаларға келіп, Өзбекистан Республикасында коронавирус кәсәлігі білен рөхетке алынген бемарларының саны 534 нәфәріні тәшкіл етті. Вирусология ілмей текшіріш институты рәхбариятына тағдым еткен малыматыға көрі, ұшпу институт клиникасында давалданыяткен 98 нәфәр бемарының 25 нәфәрі де пневмония белгілері күзәтілі епті. 7 нәфәрінің ахвалы ағыр деп бағаланмақты. Эпидемиология, микробиология ва юқымды кәсәліклер ілмей текшіріш институты рәхбариятына тағдым еткен малыматыға көрі, ұшпу институт клиникасында давалданыяткен 69 нәфәр бемарының 3 нәфәрінің ахвалы ағыр деп бағаланыяпты. Хұрматлы юртташлар, Өзбекистан Республикасында карантин тәдбірләрі дауам етіяпты. Шу пайтке қадар Өзбекистан Республикасында 180,000-ге яқын адам карантин мұддатларыны өтеп, кәсәлік тасдиқланмағандығы үшін үйлерге жауап берілді. Хазіргі пайтке келіп 86,000-ден көпірақ фұқараларымыз үй ва стационар шарайтыда карантин тәдбірләріні өтеяпты. Стационар шарайтыда карантин тәдбірләріні өтеяткен адамларымызны саны 23,000-ден көпірақны тәшкіл етеді. Хұрматлы юртташлар, кейінгі пайтлар кәсәләніз көрсәткішіні артып барайаткенлігіден хабарыңыз бар. Бір малыматны етібарыңызге етқазышыны лазым деп таптық. Күні кече бір күнні өзіде коронавирус инфекциясыға 5800-ден көпірақ тәхлілер өткізілген. Ва айнан манашу өткізілген тәхлілер нәтижесінде 0,187% халатта кәсәлік анықланғаны мәлім болған. Бұдан көрінтіпті ки, кәсәлік анықланышы умуми текшерішлер саныға нисбетен қалы юқары фаизді тәшкіл етепкені йоқ. Лекин мутлақ санда кәсәлікні артып барышына асаси сәбәбі, біз карантин мұддатыны өтеяткен адамлар арасыда текшерішіні көпірақ әмәлге ашыра біз. Хұрматлы юртташлар, карантин тәдбірләрі бұ кімлер үчіндіргіні ойлап тапылген халат емес. Мәне шу мұддатта сабыр білен, қанаат білен, әйтілген тәвсиелерге итаат қиян халда үйді қаладыген бұсек, біз кәсәлікке чәлінмейміз. Кәсәлікні кен көлемді тарқалып кетішіге йол қоймаймыз. Бұтта нәсәні толық әңіліп етішіңдеріні хақлардік. Эпидемик вазиятні барқарарлашуы, я чигәлләшуы хамамызге бағлық бір халат. Шында екен, мәні бұ ерді іштіракім йоқ, мән бұ кәсәлікні артышіге сәбәпчі болмаймын, дейдіген бұсайыз, мархамат үйде қалың ва айтылған тәвсиелерге итаат қылың. Ең асасысы қамжиқатлік болса, тәртіп болса, интизам болса, біз бұ кәсәлікні еңге аламыз. Дүниядегі вазият әрбіріміздің көзімізді ашқан керек деп ойлаймын.